24 кезет телеарнасында жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге мен, Алтынай Нүгербек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минутта мен және әріптестерім сіздермен мәдени өмірдің басты жаңалықтарымен бөлісетін боламыз. Аспапты музыкасының концерті елордалық тыңдармандар кешін көңілдіре түсті. Толығырақ сюжетімізден. Астана опера мемлекеттік опера және балет театры камералық залының сахнасында классикалық әуен кеші ұйымдастырылды. Елордалықтардың назарына музыкалық шабыт атты концерт ұсынылды. Кореядан келген дәстүрлі вокал иесі Мин Хё Сонг, үрмелі аспапта ойнайтын Пак Чон Гён және үрмелі аспапта ойнаудың шебері Чо Хён Тонгтың орындауында кеш қонақтары корей халық әндерін тыңдады. Бүгінгі Қазақстан кореялық өнер кеші болғандықтан мен корей дәстүрлі аспаптарының сүйемелдеуімен дәстүрлі әндерін орындаймын. Бұл үрмелі аспаптың аты тегім, ал корейдің үрмелі аспабы ол сегім деп аталады. Сондай ақ, мен көрермендермен бірге орындауды ойлап жүрген бір әнді дайындап келген болатынмын. Кештің басты қонағы Кореяның атақты пианиношысы орыс фортепиано мектебінің өкілі Ан Ми Хён болды. Чайковский атындағы Мәскеу мемлекеттік консерваториясының түлегі Ан Ми Хён әлемге аты әйгілі профессор Сергей Даренскийдің шәкірті. Пианиношының сөзінше, Ресейдегі оқу кезеңі қазақстандық музыканттар мен өнер қайраткерлерінің жылу кездесуімен есте қалды дейді. Мен Қазақстанға алғаш рет келіп отырмын және бүгін дәл осы жерде болғаныма қуаныштымын деп қосты Ан Ми Хён. Жеке өз басым ешқашан қазақстандық сазгерлердің туындыларын тыңдағаны болмаса, орындап көрмеппін. Өте қызықты әуендер. Мен сіздің классиктеріңіздің бірнеше композициясын жаттап алуға дайынмын. Қазақ классикасының концертінің бірінде орындайтын бір мүмкіндік туса, қуана-қуана оны іске асырамын. Классикалық музыка кешін Астана опера театрының әртістері, халықаралық байқаулардың лауреаттары Мәдина Мұхамед және Құрванжан Ахатов әсемдей түсті. Ан Ми Хёнмен бірге олар Мендельсонның нөмір бірінші фортепиано триосы мен Чайковскийдің фортепиано трио ля минорын орындап шықты. Аталған концерті Корея Республикасының Қазақстан Республикасындағы елшілігі мәдениет пен өнер облысындағы екі жақты ынтымақтастық пен іскерлігін нығайтып, дамыту мақсатында ұйымдастырып отыр. Шетелдегі мәдениет және өнер әлеміндегі ең маңызды оқиғалар туралы біздің оқиғалар дайджест сайдарынан біле аласыздар. Метрополитен опера кезекті маусымын Фигароның үйлену қойылымымен ашты. Пультті басқарған теңдесі жоқ Джеймс Левайн. Ричард Эйердің спектаклінде Эльдар Абдрасақов, Петр Маттей, Марлис Петерсон, Изабель Леонард және де басқа да танымал солистер қатысты. Өткен маусымда Бородиннің «Князь Игорь» опера қойылымын асқан шеберлікпен орындап шыққан бастауысқа ие Ильдар Абдразақов бұл жолы Фигаро партиясының қараңғыда мықты үндесуімен эмоционалды мәнерлікпен керемет көргемдік берді. Ол бүкпесіз, байыпты да ақымақтау келген әрі графиня үй қызметшісі Сюзаннаға ес-түссіз ғашық Фигароны сомдайды. Сюзанна партиясындағы сопрано иесі Марлис Петерсон аталған рөлдің әдеттен тыс орындаушысы. Оның таза әрі әдемі даусы ерекше толыққандық пен баурап алғыш қасиетке ие. Бұл әншінің барлық эмоциясы жоғарыда орналасқан. Оның қаһарманы сабырсыздықтан Фигароның жанында балаша есерленіп, өз ісін қолында ұстай алмайды. Мата 2002 жылы Мэтеде Альмавива Графтың партиясында Джонатан Миллердің қойылымында алғаш рет сахнаға шығады. Керемет әншінің даусы ерекше тереңдікке, лирикалық таңғажайып қасиетке ие. Нью-Йорктегі қойылымның көрсетілімі әлі тағы 5 рет қойылмақ. Шығарылым соңында ертеңгі күнге Қазақстанның мәдени афишасы. Тахауи Ахтанов атындағы Ақтөбе облыстық драма театры «Кім патша» атты қойылымымен ерекшеленбек. Қостанай облыстық орыс драма театры «Лермонтов» спектаклін қояды. Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында мемлекеттік академиялық симфониялық оркестрінің концерті өтеді. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Сіздермен болған мәдениет жаңалықтары. Сондай ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.